Армысыздар, қадірменді көрермен, бұл Жетісу адалдық алаңы хабары. Мақсатымыз адалдық, әділдік және парасаттылықты насихаттау, әрі сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан жұмыстармен таныстыру. Судьямыздың бүгінгі қонағы Текелі қаласының әкімі Бақтияр Өнербаев мырза. Бақтияр Алтайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді барлығымызға белгілі, сыбайлас жемқорлық деген бұл әрбір мемлекеттің қоғамның дамуын тежейді. Бұған дейін күресіп келеміз, дегенмен де әлі толығымен жеңе алмадық. Неге? Не істей аламыз сіздің ойыңызша? Сыбайлас жемқорлық деген ол шынында да қоғамдағы үлкен індеттің бірі. Қазір мынау коронавирус бүкіл қоғамдағы, бүкіл планетадағы індет болатын болса, тура сондай індеттің бірі. Бұл індеттің тарағанына біраз уақыт болды. Тек қана біздің елде емес, дүние жүзінде өте қатты дамыған. Сондықтан бұны алдын алу керек. Әртүрлі жаңағы әрекеттерді жасап, түбінен, тамырынан балта шауып, бұл індетті тоқтату керек. Бұны тоқтатпайтын болсақ, ертең ұрпақтың алдында қандай көзімізбен, қандай бетімізбен қараймыз, ұрпаққа не қалдырамыз. Егер бұл індетті жоймайтын болсақ, қоғамның дамуы алғарай жылжымайды. Экономиканың өрлеуі болмайды. Экономиканы тежеу болады. Егер бөлінген қаражаттың тиімді жерге бармай, содан бір нәтиже болмаса, әрине оның міндетті түрде ол қоғамға кері әсерін тигізеді. Сондықтан әр түрлі іс-әрекеттерді пайдалану керек. Қазіргі мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің жасап отқан осы адалдық алаңы, соның ішінде мына Алматы облысындағы Жетісу адалдық алаңын жасап жатқан, солардың алаңдарында жасап жатқан шаралардың бәрін мен құптаймын, қолдаймын. Біз де өз үлесімізді қосып жатырмыз, барынша айтып жатырмыз. Әділдік, ашықтық, адалдық, парасаттылық деп осы бағытта жұмыс жасауымыз керек. Сондықтан мен ойлаймын, өскелең ұрпақты дұрыс тәрбиелеуіміз керек. Қоғамдағы, қазіргі қоғамдағы мемлекет қызметкерлері мүмкіншілік болса бәрін ауыстырып, қоғамда жаңа көзқарас қалыптастырып, жаңа бір поколениені шығару керек шығар, сонда ғана тоқтайтын шығар деп ойлаймын. Бақтияр Алтайұлы, енді қала әкімдігінде осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы ведомствоаралық комиссия құрылған ба? Иә. Егер иә болса, қандай бағытта жұмыс жасап жатыр? Ол үлкен бір беделді комиссия. Ведомствоаралық сыбайлас жемқорлыққа іс-қимыл жұмысының комиссиясы. Бұған 30-дай адам кірген. Оның ішінде тек қана мемлекеттік қызметкерлер емес, мемлекеттік біріншіден ғана. Оның ішінде ең көп қоғамдық белсенді азаматтар, соның ішінде мемлекеттік емес ұйымдар, кәсіпкерлер палатасынан, Текелі қаласының бизнесмендерлері, біраз мекеме басшылары кірген. Біз бұл ведомствоаралық комиссияның құрылғалы бері жоспары құрылып, жоспар бойынша біз әр 90 сайын жиналыс өткізіп, комиссияның отырысын өткіземіз. Сол комиссияның отырысында осы сыбайлас жемқорлыққа бір қатысы барау, содан бір қауіп барау деген бір салаларды қадағалаймыз. Соның ішінде мынау тұрғын үй инспекциясы байланысты, тұрғын үй коммуналдық шаруашылықтарына байланысты, жер қатынастарына байланысты, архитектура, болмаса білім саласына байланысты біз жиі талқылап, сол жердегі проблемаларды айтып отырамыз. Комиссия отырысын өткізіп, хаттама толтырып, сол хаттаманың келесі отырысқа дейін орындалуын, қалай орындалуы барысын қадағалап отырамыз. Тек қана біздің мемлекет қызметкерлері тарапынан емес, қоғамдық белсенділер тарапынан ғана қадағаланып отырады. Себебі біз қоғамдағы белсенділер, солар соның ішінде қоғамдық кеңесі, болмаса анау үкімет емес ұйымдардың мүшелері, олар жиі бізден сұрастырып тұрады. Соларға біз ақпарат береміз. Олар бізде өздерінің қойған сұрақтарын қойып, солармен қойған қолтық жұмыс жасаймыз. Яғни қандай да бір заң бұзушылықтарды байқаса, немесе нақты сондай бір жемқорлықпен байланысты әрекеттерді көрсе, сіздерге келіп айта алады, хабарлай алады. Міндет түрде. Ары қарай сіздер шешім қабылдайсыздар, жаңағы зерттейсіздер ары қарай ол мәселені. Енді соңғы кезде бір ақпараттар келіп түскеннен кейін кейбір бөлім басшыларға мен шара қолдандым. Кейбіреулер жұмыстан босатып отыр, тура келді. Сондықтан ол келешекте осылай біз жұмыс істей беретін болсақ, одан бір нәтиже шығады.
Енді өзіңіз осыны бастадыңыз ғой. Мен де сол сұрақты қойғым келіп отыр еді. Жалпы қандай салаларда осындай заң бұзушылықтар тіркеліп жатыр? Қандай салада көбірек жұмыс істеуіміз керек? Мына жер қатынастар саласында, коммуналдық шаруашылықтарда, білім саласында бірге нақты ондай заң бұзушылыққа жол берілген жоқпыз. Бірақ алдын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Болдырмау үшін. Осы бағытта, осы сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу үшін жұмыстар атқарып жатырмыз. Себебі бізге кейбір ақпараттар түседі, сигналдар келіп жатады. Соған байланысты шара қолдануға тура келеді. Бұған дейінгі хабарларымызда бізде Аманжол Жазықбаев жаңа студиямызда қонақта болып, осы Жетісу адалдық алаңы жобасы жайлы айтты. Соның ішінде ең бір жақсы нәтиже беріп жұмыс істеп жатқан жұмыстардың бірі мынау сервистік әкімдік жұмысын айтты. Текелі қаласында қалай жұмыс жасап жатыр? Иә, өкінішке қарай бізде сервистік әкімшілік әлі құрылған жоқ. Бізде қолымызда құжат бар. Мынау ПСД дейді ғой, проект сметтік документация дайындап қойғанбыз. Біз екі қабатты ғимарат салуымыз керек. Былтыр соған құжатын дайындап, сараптама өткізген болатынбыз. Құны 155 миллион теңгеде тұратын екі қабатты ғимарат. Соның бірінші ғимаратына сервистік әкімшілікті орналастырамыз деп жоспарлағанбыз. Енді мынау 20-шы жылдың бір жарты жылы өтіп баратыр. Енді бюджетті қайта қараған кезде тағы да біз сұраныс беріп, қаражат сұраймыз, жеріміз бәрі рәсімделген. Егер қаражат белім сөрге салынатын болса, міндетті түрде соның бірінші қабатында ол сервистік әкімшілік болады. Егер бюджеттен қазір мынау көріп отырсыздар ма, пандемияға байланысты, әртүрлі әлеуметтік мәселелерге байланысты, қаражаттың тапшылығына байланысты ол қаражат бөлінбей жатқан болатын болса, біз өзіміздің қазір жұмыс істеп отқан ғимаратымыздың бірінші этажында үлкен жиналыстар өткізетін бір залымыз бар, сол жерге орналастырып, бір жеке кіретін адамдар кіріп шығуына ыңғайлы болатындай сол жерге қазір кішігірі сметасын жасап жатырмыз. Ол бар. Екінші вариантымыз, біздің палата предпринимательдер отырған екі қабатты ғимаратымыз бар. Сол жерде оның ішінде де бірінші қабатында үлкен бір залы бар. Сол жерге де жасаймыз ба деген бір жоспарымыз бар. Оның бір қаражатқа байланысты бөлінген. А жалпы сервистік әкімет құрылмай жатып ақ, біз ашықтықты, осы адалдықты, парасаттылықты қолға алып отырмыз. Етене араласып халықтың осы үн мұқтажына көңіл бөлуге құлақ асуға тырысып жатырмыз. Себебі қазір әлеуметтік желілердің дамыған заманы, сондықтан мен өзі әлеуметтік желілерді көп пайдаланамын. Қала өзі кішкентай алақандай қала, 33400 халқы бар. Олар күнделікті әйтеуір өзінің көкейіндегі мәселелері бойынша, проблемалары бойынша маған бірден дайректке де жазады. Әлеуметтік желіге де жазып жатады, WhatsApp-қа да жазып жатады. Сіз өзіңіз тікелей эфирге де шығып тұрасыз ғой, Instagram-да. Тікелей эфирге мен әр жұма сайын бір рет міндетті түрде тікелейге шығып тұрам. Сол кезде халықтар сразу өздерінің көкейінде жүрген мәселелерін айтып жазып жатады. Мен міндетті түрде сол шұғыл шешім қабылдау мақсатында орынбасарларыма, бөлім басшыларына тапсырма беремін. Сол сұраныс бойынша үйіне барып, болмаса телефон шалып, мәселесін шешуге тырысамыз. Яғни халыққа деген жаңағы мемлекет басшысының айтқан мынау халық үніне құлақ асатын мемлекет деген тұжырымдаманы қазір карантин кезінің өзінде жүзеге асыруға үлес қосып жатырмыз дейсіздер ғой, иә? Әрине, мынау қазіргі жаңа технология, жаңа әлеуметтік желілердің бәрі оған бізге қатты көмек беріп жатыр, иә? Енді басқа аудандарда ашылған жаңа сервистік орталықтарды көрдіңіз ғой, сервистік әкімдіктерде. Оған сіздің сөзіңіз бойынша дайынсыздар. Бақтияр Алтай, енді өзіңіз мемлекет қызметкер ретінде осы бір бастама сіздердің жұмысқа қандай бір өзгеріс алып келеді деп ойлайсыздар? Е, бұл деген сөз өте қазір бір заман бір уақыт бір жерде тоқтап тұрған жоқ. Күнделікті өзгерістер болып жатыр, заман құбылып жатыр. Сол заманның ағымына байланысты көштен кері қалмай бірге жүруіміз керек. Мына енді сервистік әкімшіліктер құрылды. Оны Алматы облысында бірінші Қаратал ауданында Үштөбеде бұрынғы менің әріптесім Қайрат деген азамат бастап кеткен, одан кейін менің орынбасарым болып сол жерге барған Рауан ініміз ашты. Оған республикадан Алик Жатқанбайұлы Шпекбаев келіп өзі ашып, соның тұсаукесерін кесті. Содан кейін осы үрдісті басқа аудандарда қабылдап, арғай жалғастырып жатыр. Бізде бұл жұмыс атқарамыз. Әрине, оның жаңа талаптары бар. Қоғамдағы мынау стандарттар өзгереді. Адамдармен қарым-қатынас өзгереді. Қазіргі бұндағы ең негізгі мақсат қоғамның мемлекет қызметке деген сенімін арттыру. Себебі
қаз қоғамда көп деген теріс ағымдар, теріс үрдістер көбейіп кетті ғой. Сәл бір деңгей болатын болса, кім кінәлі? Мемлекеттік қызметкер кім кінәлі? Осы жағы полиция қызметкері кім кінәлі деген. Сол сияқты халықтағы көзқарасын қайта өзгертуіміз керек. Соны өзгерту үшін жасалып жатқан алғы шарттар деп ойлаймын. Себебі бірден жасауымыз керек қой. Қатып қалған іштеңе жоқ. Консервативный бізде болмау керек. Наоборот, қазір мынау дүниедегі болып жатқан өзгерістерге сай сомен бірге қадам басып арғы өзгеруіміз керек. Сонда ғана алғарай қалай даму болады, өзгеріс болады, оң жағына қарай дұрыс ағымдар болады деп ойлаймын. Бақтияр Алтайұлы, енді әлеуметтік желіні белсенді қолданамын деп айттыңыз. Тікелей сіздің қабылдауыңызға қалай жазылуға болады? Мен жұма сайын тікелей эфирде қабылдау өткізіп отырмын. Әсіресе осы мына пандемия кезінде, індет таралу кезінде біз карантин басталды. Мынау наурыз айынан бастап. Енді наурыз айынан бері жұмыс тоқтатып қоймаймыз ғой. Себебі қаланың тұрмыс тіршілігін арғай жалғастыруымыз керек. Оның ішінде әртүрлі вопростар, сұрақтар туындайды. Мына үй мәселесі, су мәселесі, электр энергия, жарық мәселесі, қоқыс деген, қоқысты қалай шығарып жатыр деген. Жалпы білім саласындағы мәселелер, көптеген мәселелер, олар көбісі білмейді. Егер мына интернет желісін жақсы, ұтымды пайдаланатын адамдар бізге әкімшілікке хабарласып, менің парақшама жазып, болмаса мен орынбасарларыма, бөлім басшыларына шығып, өздерінің сұрақтарын, проблемаларын шешуге тырысады. Бірақ енді мен ойлаймын, бүкіл 33400 халқымыздың бәрі бірдей интернетте пайдаланады деп айта алмаймын. Себебі ол жағын да ойластыруымыз керек. Себебі бізде Текелі қаласында қарттар көп тұрады. Зейнеткер, зейнет жасындағы азаматтар, апаларымыз, әжелеріміз, аталарымыз көп. Олардың бәрі қолданылмайды. Кеше ғана мына зейнеткерлікке шыққан ағаларымыздың өзі де мына көп мына смартфонмен оны қалай пайдаланатынын білмейді. Сондықтан оларды да көп күтіп қалды. Мында мына тезірек карантин бітіп, баяғы қалпымызға келіп, кәдімгі жағдайда көзбе көз қарасып, қабылдап мәселесін шешуге тырысуымыз керек. Бірақ оған дейін қарап отырмаймыз. Біз жаңағы өзіміздің Текелі тынысы газетіне де жариялап жатырмыз. Болмаса ақпарат құралдарына осы телеканал жетісу арқылы да беріп жатырмыз ақпараттарды. Не жасалынып жатыр, қандай жұмыстар жасалып жатыр. Соңғы кезде әсіресе мынау жұмысқа орналасу жол картасы бойынша қаншама қаражат бөлінді республикалық бюджеттен. Соны қазір тиімді пайдалану, халыққа жағдай жасау, халықтың мынау тұрмыс тіршілігіне бір жақсы бір үрдістер ұйымдастыру. Соның ішінде абаттандыру, көгалдандыру, жолдарды жөндеу, болмаса жаңа ғимараттар салу деген осы уақытта жұмыстар атқарылып жатыр. Оның бәрін көрсетуіміз керек, айтуымыз керек, халық біліп отыру керек. Сол уақытта біз жұмыс жасаймыз. Жақсы, енді өзіңіз айтып отырған осы жұмыспен қамту жаңағы жол картасы бағдарламасы бойынша қарапайым адамдар мысалы қандай мүмкіндіктер ала алады? Және қай жерге тіркелу керек? Өте дұрыс сұрақ. Мынау жұмысқа орналасу орталығы бар. Жұмысқа орналастыру орталығы. Сол жерге келіп, жұмыссыз қалған азаматтар, әсіресе осы карантин кезінде 2-3 айдың көлеміндей болып қалды, жұмысы жоқ. Көбісі мекемелер жабылып қалды. Мұнысы көп мекемелер жұмысшыларын мәжбүрлеп демалысқа жіберді, болмаса жұмыстарын босатып жіберді. Солардың бәрі осы орталыққа келіп тіркеледі. Тіркелгеннен кейін осы қазір мүмкіншілігіміз бар. Егер Алматы облысына осы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша 109 миллиард 200 миллион бөлінетін болса, соның 1,8 миллиарды біздің Текелі қаласында бөлініп отыр. 13 жоба бойынша. Сол 13 жоба бойынша біз Текелідегі жұмыссыз қалған азаматтарды 216 адамды жұмысқа орналастырамыз. Уақытша жұмысқа орналастырамыз. Егер ары қарай сол мекемеде өзінің қолдан жұмыс келетінін көрсететін болса, ол мекеме басшылары ол азаматтарды ары қарай өзіне жұмыстарға жалғастырады. Себебі ол жаңағы 13 жоба біткеннен кейін ары қарай да өздерінің жаңағы жобаларын алып жұмыс жатқарады ғой. Сол кезде олардың ішінде жақсы мамандар болатын болса, жұмыстарға жалғастырады деп ойлаймын. Енді бағана өзіңіз айттыңыз ғой, әртүрлі ой болады қоғам болғаннан кейін. Жаңағы жұмысқа келетін болсам, жұмысқа орналасу үшін таныс тамыр керек дейді, жаңағы біреуге пара беру керек деген сияқты түрлі әңгіме қоғамда бар ғой мысалы. Иә, бар. Жаңағыдай осындай бағдарламалар қоғамдағы осындай ойды өзгертуге түрткі болады ғой. Иә, түрткі болады, міндетті түрде. Себебі бұл жерде барлық ашықтық, жариялықпен, таза адалдықпен ұйымдастырылып жатыр. Себебі өздеріңіз білесіздер, осы карантин басталғалы бері облыс әкімі Амандық Ғабасұлы бастауымен штабтың отырысы жиі ұйымдастырылып отыр. Ол бас кезінде күніге штаб отыратын болатын, қазір енді сәл сиреп отыр, бірақ оның бірінші орынбасары Ләзім Мақатұлы Тұрлашов күнделікті сұрайды.
Осы жұмысқа қамту жол картасы бойынша қаншама қаражат бөлініп жатыр, қалай тиімді пайдаланып жатыр ма, қанша азаматтар жұмысқа орналасты, олардың келген кездегі подъемнен алынды ма деген сұрақтар күнде көтеріледі, күнде біз жауап береміз. Енді мынау біздің бағдарламамыздың атауы Жетісу адалдық алаңы. Бұл жобада осы Текелі қаласында жүзеге асып жатқан шығар. Қандай да бір шаралар ұйымдастырылып жатыр ма? Карантин кедергісін келтіріп жатқан жоқ па? Жоқ, карантин, бұл карантин деген бір карантиннің әрине бір кедергі жақтары бар. Бұл жерде бұл карантиннің басқа бір тиімді жақтары көп екен. Сол тиімді жақтарын пайдаланып, соның бір үлкен бір септігі мынау. Мемлекет тарапынан қаншама қаражат бөлінді. Ол қаншама жобалар бойынша іске асырылып жатыр. Ол қаланың реңін келтірейін деп жатыр. 15 жол жөнделіп жатыр. Тротуарлар жөнделіп жатыр. Болмаса мынау халықтың көп шоғырланатын, жиналатын парктер, жағалаулардың бәрі абаттандырылып, көгалдандырылып жатыр. Ол міндетті түрде өзінің бір тиісті нәтижесін береді. Ол бар. Екінші, мынау жұмыссыз, осы карантин кезінде жұмыссыз қалған қаншама азаматтар мемлекет тарапынан 42.500 теңгеден қаражат алды. 2 ай көлемінде. Сонымен қатар көптеген азаматтар енді оның жұмыссыз қалғаннан кейін коммуналдық төлемдерін де төлемей алып жатыр. Соған байланысты қыруар қаражат бөлініп, бүгінгі таңда біз 500-ден астам адамның коммуналдық төлемін айына 15 мыңнан 10 да төліп беріп жатырмыз. Оның ішінде электроэнергия, электр қуатына, суына, жылуына, ыстық суына деген коммуналдық төлемдерін төлеткізіп беріп жатыр. Оның ішіндегі әртүрлі нысанадағы категориядағы азаматтар, мүгедектері бар, қоғамда жағдайы төмен отбасылар, көп балалы отбасылар, солардың бәріне осындай төленіп жатыр. Ол деген сөз жаңадан бір мүмкіншілік туып отыр. Сондықтан біз оның бәрін өзіміздің бұған дейін қалай жұмыс жасауға болатын болсақ, қазір осы карантиннен кейін барлық стандарттар өзгеретін сияқты, басқа бір бағытта жұмыс істеуге тура келетін болады сияқты. Сол тезірек осы індет тоқтап, сол өзіңіз айтып отырған шаққа тезірек жетсек, бәріміз де сол тілегіміз болып отыр ғой. Бақтияр Алтай, енді осы мынау адалдықты, парасаттылықты, жаңа әділдікті насихаттау арқылы жемқорлықтың алдын алсақ деп жатыр ғой. Яғни ол жерде бала тәрбиесі бар, жаңа ұстаздардың болсын, кез келген қызметкердің жаңа өзінің жұмысына деген жауапкершілігі, иә? Бұл жерде енді үгіт насихат жұмыстары. Бұл бағытта жаңағы қаланың өзінің бір ақсақалдары бар шығар, сөз өтімді азаматтары бар шығар, ол кісілермен бірлесе осындай үгіт насихат жұмыстарды жүретін шығар. Әрине, әрине. Мынау карантинге дейінгі кезде біз қоғамдық кеңеспен, қоғамдағы белсенді азаматтармен, ақсақалдармен жиі кездесіп, бұл мәселені жиі талқылағанбыз. Енді қазір мынау карантинге байланысты тек қана удаленный доступ бойынша әлеуметтік желілер арқылы ғана байланысты отырмыз. Біз осы үстіміздегі жылдың 1-90-да жаңа алдыға айтқан ведомстволық комиссияның бір рет отырысын өткіздік. Енді 2-90 өтіп баратыр. Егер карантиннің несі шаралары біраз жеңілдетпейтін болатын болса, біз күтіп отырмаймыз ба? Міндетті түрде қазір әртүрлік инструменттер бар. Теледидар арқылы болсын, зум әртүрлі, Қазтелеком арқылы болса да, ол байланыстарды мен барлық қоғам мүшелерімен кездесіп, ол мәселені талқылаймыз. Сол кезде бұл жерде оның орны, алатын орны, оның нәтижесі өте жоғары болады. Себебі біз қазақ халқы үлкеннің айтқанын тыңлаған халықпыз ғой. Сөзге тыңлаған халықпыз. Сөз таш шырат, таш шырмаса бас шырат деген қазақта мақал бар. Сол сияқты сөз айту керек. Сөзді айтатын ауызды бал ақсақалдарымыз айту керек. Сонда ғана жетеді. Сондықтан бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің нәтижесін тудыру үшін, соның бір мәдениетін қалыптастыру үшін біз айта беруіміз керек. Үгіт насихат жұмысын жүргізуіміз керек. Бұған қоғамды жаппай жұмылдыруымыз керек. Соның үлкен ақсақалдардан бастап, кішкентай еңбектеген балаға дейін бәрін үйретуіміз керек. Бұл жерде отбасы семьяның рөлі өте жоғары. Себебі әр отбасында бұл мәселеге көп көңіл бөлу керек деп. Себебі кейбіреулер ойлауы мүмкін, қоғамда болып жатқан өзгерістер, ол семьясына ешқандай қатысы жоқ, біздің жанымыздан тимей өтіп кетеді деп, жоқ, оны қателеседі. Сондықтан әр семья өзінің болашағасын, ұрпағының келешегін нұрлайтын болса, осы бірінші кезекте сыбайлас жемқорлықтың тамырына балта шабуымыз керек. Сонда ғана өзгеріс болады.
Жақсы, Бахтияр Алтайұлы, енді хабарымыздың соңында жаңағы тікелей сіздің әкімдікте жұмыс істейтін қызметкерлер, тікелей сізбен күнделікті жұмыс істейтін азаматтарға қандай талаптар қоясыз? Мен өзімнің әріптестеріме талаптар таза жұмыс істеу керек, адал болу керек. Қазақта бір жақсы сөз бар, анау арым жаным сағада, жаным арым садағасы дейді ме, сол сияқты әрқайсын арын сақтау керек. Арын сақтамаса ертең қалай болады? Соны ойлану керек. Ұрпақ тәрбиелеп жатырмыз, бәріміз ұл-қыз тәрбиелеп жатырмыз. Сондықтан соны ойлауымыз керек. Сондықтан мен өзімнің әріптесіме таза болу керек, адал болу керек, халықпен етене араласу керек, бірге жүру керек, көкірек болмау керек. Көкірек тәкаппарлық деген өте жаман нәрсе. Алла Тағаланың өзінде хадистерінде айтқан, Алла Тағаланың ең жек көретін адамдарының бірі ол тәкаппар. Сосын тағы үш түрлі адам болады, оларды айтпай ақ қояйын. Ең тәкаппарлық деген мемлекет қызметке келген адамдар көбісі үргекірек болып, кеудесінен нан пісіп, кейде жай қарапайым адаммен сөйлеспей қалады. Қарапайым адам болу керек. Қарапайым, неғұрлым қарапайым болатын болса, таза болатын болса, адал болатын болса, халықта оған бет бұрады деп ойлаймын. Бахтияр Алтайұлы, бүгін хабарымызға қатысып, сұхбат бергеніңізге көп көп рахмет. Текелі қаласы көркейе берсін, жемқорлыққа қарсы атқарылып жатқан жұмыстар нәтижелі болсын. Амин, қаныңыз келсін. Қадірлі көрермен, хабарымыз осымен аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болайық.